Ал сен не істейін деп жатсың, Медина? Тесті жасында. А, давай, ала ғой тестіңді. Тестіңді ал, қазір ұн берем, ұнмен жасаймыз, иә? Бер. Жоқ, олай емес, доча. Қолмен ал да, кішкентай, сосын үстінен бүйтіп себе ғой. Көп емес, ала ғой. Үстінен сеп. Сеп. Былай жағып жібер. Жақ, жақ, үстіне жағып жібер. Барлық жеріне жағып жібер. Папа Вот. киді жоқ па? Сосын біз папа киімін туғанда біз пицца пісіріп жатық па? Иә. Давай, енді мына оқтаумен бүйтіп жая ғой. Күшті пісіреміз. Күшті пісіресіңдер ма? Пісіреміз. Вау, күшті жасап жатсыңдар ғой, кәні. Мені. Мына жағында жай, мына жақта. Қайда, сенде сыр бар ма? Ішінде көтерші, қарайық, астында бар ма? Вау! Давай, жайыңдар, аха. Жоқ, жоқ, олай істемейсің. Неме, оқтаумен істей ғой, жаным, аха. Мультикті солай. Мультикте солай істей ма? Давай. Тестімізді дайындап қояйық. Сырыңды нете ғой, жан. Четкіден өткізе ғой. Иә. Соткада отырып. Так, Фатима, сен әлі сырыңды не істеп жатсың ба? Да, мына тестіні мына жерге саламыз, иә, қазір, Медико? Колбаса алайын ба? Колбаса кесесің ба? Аха, колбаса ала ғой. Мен помидор. Иә, қазір помидор алады. Да, мына сырыңды мына тарелкаге салайық енді. Қайда, көрсетші сырыңды. Жоқ, мына сырыңды емес. Иә, ана сырыңның бәрін мына тарелкаге сала ғой. Фатима маған. Бәрін. Көбірек алып, бәрін салып жібер соны. Жоқ, оны теркіден өткізбейміз, оны пышақпен кесеміз, доча. Давай, қоя ғой, қазір пышақ беремін, пышақпен кесеміз. Бе қоямын. Мен помидор пышақпен кесемін. Иә, қазір. Кесемін. Иә. Сала ғой сырды. Так, біздің сырымыз дайын, тестіміз дайын. Енді помидор, Фатима помидор кесемін дейді. Медина, сен не кесесің? Колбаса. Сен былай қойып кесе бер, иә, осылай ыңғайлы болады. Жайлап кесеміз. Ой, абайла қолдарыңды жайлап. Аха. Давай, кесе қойыңдар. Молодцы. Былай-былай кесесің, Медико. Так, екіге бөліп алды қыздар. Да, енді, давай. Енді кесеміз. Вау, Фатима, сен кесіп жатсың ба? Молодец, давай. Екіге бөліп жайлап, қолыңды ала ғой, жайлап кес, аха. Так. Вау, бөліп жатсың ба? Иә. Давай, бөлеңдер. Давай, тағы бөлеміз, кішкентай-кішкентай қылып, сосын оны жейміз пиццаға салып та. Фатима кесіп жатқанша, сен мына тарелкаге салып қой, иә, мына нелер, колбасалардың бәрін. Так. Кел, мына сиырды қойып, салдың ба? Сиырды қойып қояйық, колбасамызды қойып қояйық тестің жанында. Міне сенің тарелкаң, жаным. Мені кесейін. Мынау, иә, сыр, сыр бәрін қазір мына Мен тест қарым қойып саламыз, иә, соның бәрін тестаның үстіне. Фатима, сен помидорларын сала ғой, иә? Помидорларын мына жерге сала ғой, сосын мына жерге ана кетчуп майонез жағамыз да. Кетчуп майонез жағамыз да, тестоға, сосын үстіне мыналарды саламыз. Иә ма? Жоқ, қазір Фатима салып болсын, мыналарды алып тастаймыз, сосын бәріміз бірге жағамыз. Фатима мына жақ, мына жақ. Молодец. Ini küçük май жағамыз. Мыналардың бәрін турап кесіп қойдық да, енді кетчуп майонез жағады. Медина, сен майонезін жаға бер. Сен кетчупын жаға. Бірге араластырып жағыңдар, иә ма, қыздар? Араластырыңдар. Шеттерінің бәріне жағыңдар, иә ма, қыздар? Шеттердің бәріне жағыңдар. Мына жерлердің бәріне, мына жақ шеттерге бәріне жағыңдар. Так, болды. Енді қасықтарыңды маған бере қойыңдар. Енді бірінші сыр салыңдар, қыздар. Сырды бүйтіп барлық жеріне бүйтіп сеуіп саламыз. Сыр бірінші, Медикон. Сыр бірінші, сыр саламыз. Осылай салыңдар, екеуің де сала ғой. Ал, аха. Бұл жерге емес, жан. Былай, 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 былай. Колбаса саламыз. Фатима, давай, Медина колбаса кесті, Медина колбаса салады. А, Фатима помидор салады. Бір жағына колбаса, бір жағына помидор салыңдар, иә ма? Мына жағына колбаса, мына жағына помидор сала қойыңдар. Так, сала қойыңдар. Так, мына жаққа сала қойды, иә ма? Мына жаққа, аха. Вот. Салыңдар, ағай. Біз Колбаса, помидор қойдық, сыр қойдық, пицца қойдық, майонез қойдық. И кетчуп та. И Енді сосын не жейміз? Сыр. Пицца жейміз енді да. Ана неге саламыз? Духовкаға саламыз, қазір піседі да. Я өзім саламын, ойыншық басайық. Жарайды. Так, Медина бізде духовканы қосады, Фатима духовка ішіне салады да. Давай, мынаны баса ғой. Енді мынаны бұрай ғой. Бірақ қатты бұрай ғой, жаным. Ал, Медина, екінші жағын бұрай ғой. Бұра, бұра, бұра. Стоп, қарай, не қанша градус. Тағы бұрай ғой, тағы. Тағы бұрай ғой. Бұра, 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 стоп. Қарайық. А, міне, 200 градуста тұр, дұрыс. Пиццаны қосты, немес саям. Аха. Енді пиццамыз пісті деп айтады, оны көрсетеміз. Ура, өздерің пицца дайындадыңдар ма? Иә! Күшті болды ма? Иә! Ұнады ма? Иә! Қазір кесіп жейміз да? Иә. Пиццамыз, ал біздің пиццамыз пісті. Давай, Медикон, кесе ғой, мен ұстап тұрайын шетін. Аха. Қаттырақ бас, үстінен қаттырақ бас. Ол жерінен емес, мына жерінен бүйтіп кесе ғой. Былай кесе ғой, былай. Ұстап тұр шетін. Қатты басу керек, доча. Қыздар, мына тарелканы ұстай қойыңдар. Ұста. Так, мына жерге қой. Енді мына пиццалардың бәрін тізе салып қойыңдар. Достар, бізде міне осындай тәтті пицца шықты. Ал жеп қараңдаршы, қыздар. Так. Вау. Қалай екен? Күшті ма? Достар, пиццамыз пісті. Видео ұнаса, лайк басамыз, тіркелеміз. Всем пока!